Сәлем баршаңызға, балаларыңызға арналған мынадай керемет ойынды жасаймын. Қараңыздар, осындай ойын есеп шығаруға, математикадан санауға қолданылатын керемет тамаша ойын. Осы ойынды қазір мен сіздерге бастан аяқ жасап көрсетемін. Бізге мынадай 4 бұрышты фетр керек. Осындай көлемде. Содан соң мына жерге екі қол жасау керек. Осындай бір түсті фетрім керек. Және де гүлдерін жасауға тағы да фетр керек. Сосын қалдық фетрлар болса, осындай ойындарға қолданып жасаңыздар болады. Енді біздер қолымызды бастырып аламыз. Бастырып алғаннан кейін оны әдемілеп қиып шығамыз. Міне, оң қолыммен сол қолымызды қиып шықтық. Бұны осы жерге жоғар жағына жапсыратын боламыз. Енді мынадай біздерге гүл жасауымыз керек. Үш гүл керек. Сіздер гүл жасауға басқа да түсті фетрді қолдануыңызға болады. Мен осы көк түсті алдым. Осында етіп ручкамен немесе карандашпен гүлдің суретін салып аламыз. Сосын қиып шығамыз әдемілеп. Мінеке қараңыздар, үш тұп гүлімізді қиып шықты. Енді гүлдің ортасына сары түстен дөңгелекше қиып шығамыз. Енді мына жерге қосу, азайту, тең таңбаларын саламыз. Бізге ол үшін 3-4 бұрышты керек. Кішкентай етіп, осылай етіп, сызғышпен сызып, өлшеп, 3-4 бұрышты қиып шығамыз. Таңбаларды жасап болды. Енді мына сары дөңгелектің үстіне сандар жасаймыз. Карандашпен сандарды салып аламыз да, қайшымен әдемілеп қиып шығамыз. Содан соң сары дөңгелектің үстіне қойып қараймыз. Өлшеміне қарай өлшеп үлестіріп аламыз. Міне, қалған барлық сандарды да осылай етіп, суретін салып, қиып дайындаймыз.
Міне барлық сандардың барлығын жасап қойдық. Барлығы да дайын тұр. Енді осы сандарды сары дөңгелекшенің үстіне жапсыру үшін бізге клей және клейді ерітетін құрал керек. Мына жердегі қосу мен азайту таңбасын клеймен жапсырмаймыз. Және де мына жердегі сары дөңгелекшелерді клеймен мына үлкен фетрдің үстіне жапсырып тастамаймыз. Оның артына біздер деген липочканы жапсырамыз. Ал мына жердегі гүлдерді жапсырып шығамыз клей арқылы. Енді мына жерге бізге липочка керек. Липочкаларды кішкентай бөлікшелерге бөліп қиып-қиып аламыз. Ортасынан ашып, бір жағын осы үлкен 4-5 фетрдің үстіне жапсырамыз. Екінші жағын таңбаны артына жапсырамыз. Мені осылай жапсырып қойдық, осылай алынбалы, салынбалы болу керек. Қосу таңбасына да осылай дәліз, осылай істеп шығамыз. Дәл осылай видеодағыдай сары дөңгелектердің артына да липочка жапсырып шығамыз. Енді мына жердегі оң қол мен сол қолды клей арқылы жапсырып қоямыз. Енді бұлай қолымызды санау үшін осы жерге де липучка жапсырып шығамыз. Міне қараңыздар, барлығын дайындап қойдық, барлығын жапсырдық орын-орындарымен. Енді мына жердегі барлық сандардың барлығы да алынады. Себебі біздер артын липучка арқылы жапсырып қойдық.
Енді қараңыздар, 9-ға қосамын 1 тең болады, 10 шығады. Мына жердегі оң қол мен сол қолды пайдаланып санауға болады. 1, 2, 3, 4, 5 деп. Балаларды санауға үйретеді. Осындай етіп балаларыңызға жасап берсеңіздер, санауға үйретуге, есеп шығаруға үйретуге жақсы, керемет ойын болар еді.